Hayırlı gün barçalarınızga. 10 sınıf algebrası boyunca 11-nji paragraf y'den sin x funksiyası jäne onun grafigini hasiyetleri. A tobunun esepterini karastırayık. Birinci f at x funksiyasının jup bolatındygyn däleldeňdir degen esep eken. Şimdi bu jerde jupka jup togozsak, birincisinde jup bolup dur. Yani bu jerde f minus x teng minus x'tin kvadratı. Sosun ary karay minus sin x'tin жалпы квадрат дегенсі ғой. Қайтадан квадрат бойынша x квадраттың өзі y және бұл жерде плюсін қалдырып кеттік қой. Плюс sin квадрат x-тің өзі шығады. Яғни бұл жұп функция болады. Екіншісінде де мынау бізде енді жұп функция, и мынау да жұп функция. Парабола енді не үшін жұп функция екендігін тағы екі бірлік жоғары көтерілген осындай функция ғой. Енді мына sin квадратына байланысты жұп деген сөз. Ары қарай келесі мына жақта бізде не шығады көрейік. Синус минус икс, сосын мына жақта бізде минус икс и оның үшінші дәрежесі азайтылған 4 көбейтілген минус икс. Сонымен бізде не шығады? Минус синус икс шығады. Мына жақта минус икс куб. Содан кейін мына минус пен минус плюс болып кетеді. Плюс 4 икс. Ары қарай мынаның бөлімдегі минусты жақшаның алдына шығарып жіберсек, икс куб минус 4 икс болады. Бүгінде минус синус икс болады. Сонымен минустар бірін бірі жойып жібереді. Бастапқы функциямыз қайта шықты. Демек бұл да жұп функция болады деген сөз. Келесі функцияның енді тақ болатын дәлелді керек екен. Жерде берілген f от x функциясы. Так, минус болған кезде бізде минус x-тің үшінші дәрежесі болсамыз синус минус x. Сонымен тең мына жерден шығады бізден. Минус x куб минус синус x. Тең минус жақшаның алдына шығарып жіберсек, x куб плюс синус x. Енді бастапқы функциямызбен салыстырсақ, алдындағы минус артық. Демек бұл fx минус дегенді білдіреді. Яғни функциямыз бізде тақ функция болады деген сөз. Үшіншісінде мынау бізде жұп функция, екіншісі тақ функция, тақ пен жұптың көбейтіншісі тақ болады. Яғни f минус x дейтін болсақ тең болады 2 минус минус x-тің квадраты. Оның сыртында синус минус x кубпен. Сонымен бізде мына жақтан шығады 2 минус x квадраттың өзі шығады. Ал мына жақтан бізде минус синус x шығады. Мына минусты алдына жіберсек, минус 2 минус x квадрат, содан кейін синус x, ал синус куб x. Яғни бастапқы функциямен салыстырған кезде бізде минус алдына шығып тұр. Демек функциямыз тақ болады деген сөз. Келесінде синус минус x бөлшектің бөлімінде минус x-тің төртінші дәрежесі минус 4. Яғни мына жақтан бізден x-тің төртінші дәрежесі минус 4 өз шығады да, мына жерден минус синус x шығады. Мына минусты алдына қойсақ, бастапқы функциямен қарама қарсы болып тұр. Демек бұл да тақ функция болады деген сөз. Келесі үшінші есебіміз берілген аралықтағы y-тен 2x функция, x синус x функциясының өспелі болатынын дәлелдеу керек екен. Бұл жерде бізде x1 және x2 деген екі түбір болатын болса, x2-ңіз үлкен болса егер де, ондай болса fx1-ден fx2 үлкен болып шығу керек. Міне осы теңсіздік қанағаттандырылған жағдайда бізде теңсіздік өспелі болады, функциямыз өспелі болады деген сөз. Бізге берілген аралықтар бойынша, мысалы енді минус 4-тен пидің өзін алсақ, минус 4-тен пи дейік. Сосын ары қарай екіншісіне 45 градустан кіші болатын, мысалы 60 градус дегенде, 30 градус дегенде ғой, олай дейді 3-тен пи. Сонымен 3-тен пи енді мына минус 4-тен пиден үлкен екендігі түсінікті сіздерге. Сонымен ары қарай мен жақтап қояйық. Синус 2 еселенген минус 4-тен пи. Бұдан не шығады бізде? 2-ден пи, бізде минус 1 шығады. Минус 1. Минус 1 дегеніміз енді ең кіші мәні, оны ары қарай енді 3-тен пи туралы есептемей қоюға да болады негізі. Енді синус бізде 2 еселенген жаңағы 3-тен пи 120 градус. Бұл жерде енді 2-ден 1 деген, 2-ден 2 арасында 3 шығады. Сонымен енді екеуін салыстырып көрсек, әрине бізде екінші мән үлкен болып тұр.
Demek funksiyamız plus 1 болады. Мына жерде де сол сияқты мәндерді қойып тексеріп көруге болады. Берілген функцияның ең кіші оң периодын табыңыз. Енді ең кіші оң период дегеніміз бізде синус пен косинус үшін 2 пи болады. Демек берілген x-тің алдындағы коэффициентті соған бөлеміз. Яғни бізде t тең болады. 2 пи-ді бөлеміз 2-ге, сөйтіп бұдан шығады пи. Ал мына жақтан бізде 2 пи-ді бөлеміз 3-ге, 3-тен 2 пи күйінде қалады деген сөз. T тең 3-тен 2 пи. Ал енді мына кісілер мүлдем басқаша әңгіме. Бұл жерде қарап отырсаңыздар, мына жерден енді синустың 4x минус 3x деген түріне келіп тұр. Яғни бұл деген сөз синус x қалады деген сөз. Синус x-та бізде білесіздер t тең 2 пи болады. Функцияның ең кіші оң периодын және графигін салу керек екен. Ал мен біріншісінде ең кіші оң периодты анықтайық. Яғни 2 пи t тең болады 2 пи-ді бөлеміз 3-ке. 3-тен 2 пи деген сөз. Мына жерден 3x 2x 3x 2x деп тұрыпты. Бұл бізде синус 2x пен 3x-тің қосындысы 5x болады. Ал бұл 5x дегенімізден бізден t қандай шығады? T тең болады 2 пи-ді бөлеміз 5-ке деген сөз. 5-тен 2 пи күйінше қалады ол жерде. Ал енді мына үшіншісі бойынша 2 пи-ді бөлеміз 3-тен 1-ге. Яғни бұл 6 пи болады деген сөз. Енді ары қарай графигін салған кезде былай салайық біз. 1 болсын, 2 болсын, жақта минус 1 болсын. Тәк енді мына нөлдері бізде 3-тен пи болып тұр ма? Демек мына жерде бізде 3-тен пи деген бар. Онда мына жақта минус 3-тен пи бар. Енді 3-тен 2 пи деген периодқа байланысты. Мына жерде 1, мына жерде 1 дейтін болса. Мына екеуінің дәл ортасы түбін тұсы болады. Дәл сол сияқты. Мына екеуінің дәл ортасы түбін тұсы. Сонымен бізде графигіміз былай келеді. Бас нүктеден өтеді. Сөйтіп былай қарай қайтады. Жақсы, бірден өтеді да сосын былай кетеді. Енді мына жерде бұл болу керек 2-ден пи деген болу керек. 2-ден пиден минус 1 болады. Дәл сол сияқты мына жақта мына аралықта 3-тен пидің жартысы ол минус 6-тан пи. 6-тан пи деген минус 1 болады. Ал мына жерде кісі бұл 6-тан пиде 1 болады. Өстіп өстіп кете бересіздер деген сөз. Енді мына 5 еселенгендікінде салып көрейік. Периоды 5-тен пи болғандықтан мына жерде бізде бірліктерді былай алуға болады. Мына жақта 5-тен пи бар дейік. 5-тен 2 пи бар. Мына жерде 5-тен 3 пи бар. 5-тен 4 пи бар. Деген сияқты. Тек ары қарай енді ең үлкен мәнін әрине 1-ден және минус 1-ден аспаймыз. Мына екеуінің ортасындағы жерде бұл төбе нүктесі. Дәл сол сияқты. Бұл мына жердегі мына ортадан өтеді. Ары қарай мына ортаға келеміз. Сосын мына ортаға келеміз. Деген сияқты. Бас нүктеден өтеміз. Сөйтіп былай өтеміз. Бұл мынадан өтуім керек негізі. Мына кісіде артынан өтіп кеттім. Осылай өтуім керек негізі. Енді мына жердегі нүкте 5-тен пидің жартысы ол әрине 10-нан пи. Ал мына жердегі нүктеміз 10-нан пидің 3 есесі, яғни 10-нан 3 пи деген сөз бұл жерде. Осылай кете береміз ары қарай. Келесі алдын сезеп берілген функцияның ең кіші оң периодын табыңдар дейді. Бұл жерде енді 2 пиді бөлеміз 2-ге, бұдан пи шығады. Содан кейін бізде екінші мынау бойынша 2 пи екенін түсінікті. Енді 2 пи менен пидің ең кіші ортақ еселігі ол әрине 2 пидің өзі болады. Демек t тең 2 пи деген сөз. Енді мына жаққа келейік. Бұл жерден де жаңағы 2 пиді t 2 десе, t 3 болып қалды. Бөлеміз 4-ге. Сонда бізде 2-ден пи шығады. Ары қарай 2 пиді бөлеміз 2-ге, бұдан пи шығады. Пи мен 2 пидің ең кіші ортақ еселігі ол әрине пи болады. Демек t үшіміз ол да пи болады дейміз. Енді келесі мынау бойынша косинус синус 4x косинус 4x дейді. Мынау бір нәрсе жетіспей тұр, оны толықтап жіберейік біз енді. Қандай нәрсе дегенде, екі еселенгенін алдында жазсақ бізде синус 4x косинус 4x деп. Енді қайтадан екіні жоғалту үшін 2-ден 1-ге көбейтіп берейік. Сонда бізде мына өрнек жалпы мына функциямыз y тең 2-ден 1 синус мынаның 2 есесі 8x деген сөз. Енді ары қарай бұны табу аса күрделі емес. T 5 тең болады. Яғни 2 пиді бөлеміз 8-ге.
Sonra bizden bolada 4'ten pi bolup çıkat degen söz. Epatx funksiyası üçin berilgen 2 tengdiktin aqiqattygyn tekseriñdir deydi. Jäne t sanı 10 periodu bola ma anıktau kerek eken. Biz bu esepti orındau üçin aldıminen birinci set mındai qadamga bırak. Sinus deydi 6'tan pi, buğan endi jañağı periodun qosıp berek 3'ten 2 pi de. Sonda bizde jalpı osı 0.5 çıkıp kerek qo endi. Айтқаны бойынша тең бізде неше алды екен көрейік. Ортақ бөлімге келтірсек, синус 6'dan так мында 1, мында 2, 6'dan 5 пи болады деген сөз. 6'dan 5 пи. Мында 6'dan 5 пи де олардың 0.5 шығады, иә? Түсінікті. Ары қарай енді екінші қандай жағдайды тексереміз. Екінші бізде жаңағы синус 6'dan пиге, яғни период болғандықтан екі еселенгенін қосып берейік. Яғни 3'ten 2 пиді та 2 еселеп қосып берейік. Ендігі бір жерде қайталау үшін. Сонда бізде 3'ten 4 пи деген сөз болып жатты. Көрейік енді. Синус 6'dan мына жерде 8 мына 9 пи болады. 3'ten 9 пи. 6'dan 9. 2-ні 3-ке қысқартып жібереміз. Сонда бізде синус 2'den 3 пи шығады. Синус 2'den 3 пи дегеніміз ол 270 градус. Ол синус үшін минус 1-ге тең. Бұл жаңағы 0.5-ке тең болмай қалды. 0.5-ке тең емес. Яғни бұл жерде біз анықтап отырғанымыз, мына 3'ten 2 пи дегеніміз бұның периоды болмайды деген сөз. Т тең емес 3'ten 2 пиге. Ары қарай енді екіншісі бойынша, бізде айтқаны бойынша x қосылған 2 бұл жерде x 1'ден кіші немесе тең дейді. Сосын 3 минус x бұл жерде x үлкен дейді 1'ден. Енді ары қарай x-тің f минус 1 болғанда не болады? 1 болды. Содан кейін тағы не айтып қойған? F минус 1 плюс 3 болғанда F-тен 2, яғни 1-ге тең деген сөз. Сонымен бұдан шығатын қорытынды бізде берілгені бойынша тағы не айтып қойған? T тең 3 дей ма? Енді ары қарай біз F минус 1 бойынша тексерейік. Минус 1 қосылған 2, бұдан 1 шығып тұр. Енді F 2 болғанда тексерейік. 3 азайтылған 2 тең 1 шығып тұр. Енді F минус 1 қосылған 3'тің екіншісін, яғни 3 период болғандықтан келесін тауып. Сонда бізде не шығады? 5 шығады екен. Енді F5-тегі мән бізден 1 шығу керек қой, ә? Демек 3 азайтылған 5, бұл бізде минус 2 шығып қалды. Бұл 1-ге тең емес. Демек бұл жерде t тең 3 деген ол дұрыс емес деген сөз. Функцияның графигін салыңдар және кему аралықтарын жазыңдар дейді. Енді берілген функцияның графигі бізде sin x функциясын білеміз. 2 бірлік содан жоғары көтерілген және 2 есе созылған түрдегі бұл функция болып тұр бұл. Яғни біріншісінің графигін көрсек, неге мына жағдайда екен. Енді бұл графиктен бізден нені сұрап тұр дегенде кему аралығын жазыңыз дейді. Яғни минус пи-дан бастап пи-ға дейін кемиді деген сөз. Минус пи менен пи-дің арасында функцияңыз кемиді. Дәл сол сияқты екі есе мынау енді созылған сығылған кісінің функциясы. Бұл екі есе сығылған кезде мына жерден екі тұр ғой. Бұл жердегі 4'ten пиден бастап 4'ten 3 пиге дейін кемі оралған екен. Так, мына жақта бізде периоды деген нәрсені ұмытып кеттік. Бұл жерде периодымызды 2 пиді бөлеміз 0.5 дегенде 2 демір ғой. Яғни т тең бізде болады 4 пи болып тұр деген сөз. Демек мынаның соңына бізде минус пи қосылған 4 пи к и содан кейін пи қосылған 4 пи к бұның периоды бойынша жазуымыз керек. Дәл сол сияқты енді екіншісінің периоды өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай 2 пиді бөлсеңіз 2-ге т 3 дей салайын. Бұл болады пиға болып тұр. Демек мына жақтағы бізде кем аралығын жазамыз. 4'ten пи қосылған пи к. Содан кейін 4'ten 3 пи қосамыз. Осы аралықта кемиді деген сөз. Өрнектің мәндерін салыстырыңдар дейді. Енді бұл өрнектің мәндерін салыстыру үшін жаңағы 7'ден 5 пи менен так етіп қояйық. 8'ден 7 пи екеуі ортақ бөлім керек. Сонда бізден не шығады? Мына жақтан 56 десек,
Mınağısını 8'e bölettik, mınağısını 7'e bölettik deyken söz. Sonunda 40 pi, mına jaqtan bizden 56'dan 49 pi bolup tur. Endi 56'dan 40 pi bizde 2'den 1'den ülken bolup tur, ya 2'den pi'den ülken bolup tur. Bırak pi'ge jetpey tur deyken söz oldu. Demek ikinci çeyrekte sinus üçün alımının kişisi ülken bolup esepteleneydi. Demek bizdeki sinüs 7'den 5 pi ülken bolat degen söz sinüs 8'den 7 pi'den. Yani bu yerde birlik çeңберin boyuna bulay qarasaңız bir. Mana endi 7'den 5 pi bulayraq kelip tursa 8'den 7 pi kişkene odan ötün kirip bulay keledi. Endi bunun mänderin salıştırmalı türde qaragan kezde мынау әрине мына мен қысқа ғой. Содан ары қарай енді екіншісінде осылай салыстыруға бәрі де синус екен ғой. Үшіншісін көрсетіп жіберейін. Екеуіне де ортақ бөлім бола алатұғын. 11 мен 13-тің көбейтінші деп аласыз енді. Мына жақта 39 пи болады екен. Ал мына жақта 11 мен 13-тің көбейтіншісі 55 пи. Тағы былайыншалап айтқан кезде бізде 143'ten mына жақта 39 pi ал мына жақта бізде 143'ten 55 pi болып тұр деген сөз ғой. Енді көріп отырғандарыңыздай бұл жерде мына 39 дегеніміз мына 143'ten енді жартысынан әлдеқайда кіші. Демек бұл бірінші ширекте жатыр. Ал мынау 2 еселесек 110 мынаған жетпей тұр. Демек бұл да birinci çeyrekte jatır. Şimdi birinci çeyrekteki jağday üçin sinustun ülkeni ülken boladı. Birinci çeyrekte mesela mına jerde biri jatır desek mına jerde ikincisi jatır. Mına bizde jañağı 39 pi degen kısqaça jazsa endi mına 55 pi bolatın bolsa bu üçin sinustun mäni mına bolat dağı al mına üçin sinustun mäni mına bolat. Sonduktan bizde мына белгіміз енді былай қарайды деген сөз. Яғни нақтырақ жазатын болсақ, синус 11'den 3 пи кіші болады. Синус 13'ten 5 пиден. Мына жаққа енді мәндер туралы не үшін солай дегенге байланысты мына сурет беріп қойдым негізінде. Мына жерде тұрған деген синустың мәндері ғой мына әрқайсысына. Бірінші ширекте бұрыш өскен сайын синустың мәні өсе береді. Ал екінші ширекте бұрыш өскен сайын синустың мәні кішірейе береді. Үшінші ширекте бұрыш өскен сайын синустың мәні тағы да кішірейе береді. Ал төртінші ширекте бар бұрыш үлкейген сайын синустың мәні өсе бастайды. Сонымен А тобына арналған 9 есебіміз осы арада өз мәресіне жетті. Келесі сабақта кездескенше аман сау болыңыздар.